Номер 50-ші Болатбек Омаров атындағы жалпы білім беретін мектебінің 4 А сынып оқушысы Абдихалилова Фариза. Мұқағали Мақатаев, «Үш бақытым». Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кеңін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші, Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отанменен. Түтін түтет, өс, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан: Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.